Бұрынғы тайлық витсерфингист Амара Витхочинг ұзақ уақытқа созылған карантиннен кейін Паттайяның өзендерінде күл қоқысты жинай бастады. Ол 20 жыл бойы табиғаттың тазалығы үшін өз еркімен жұмыстанып келеді. Амара мен өзге еріктілер адамдар эпидемия кезінде көп қоқыс лақтырғандығын байқапты. Мен COVID-19 кеселінен кейін теңізде көп қоқыс болады ма деп алаңдаймын. Әзірге біздер табиғатты қорғамайынша жағдай қиын болады. Биліктің мәліметінше карантин уақытында Таиландта күл қоқыстың мөлшері 15%-ға артқан. Пластик пен үйге апарып беретін тамақтың пакеті де көбейіпті. Мәселен, Бангкокте қоқыстың мөлшері 80%-ға дейін көбейген. Эпидемия кезінде Таиландта азық-түлік пен дайын тамақты үйге апарып беру үрдісі қалыпты нормаға айналыпты. Апарып беру қызметі тапсырыстардың 3-4 есеге дейін көбейгендігін айтады. Адамдар қоқыссыз табиғаттың қандай әдемі болатындығын айтады. Біздер теңіз жануарларын сейдек көреміз. Адамдар пластикалық қалдықтардан бас тартуға дайын. Алайда пластик тағамды үйге апарып берудің нормасына айналды. COVID-19 кеселі аяқталған кезде пластикті біздер көп пайдаланатын боламыз. Амара мен оның көмекшілері жағалау маңында қоқыстарды жинап жатыр. Тайлық курорт Паттайя Сиам бұғазында орналасқан. Әдетте жыл сайын осы өңірге миллиондаған турист келеді. Паттайяның қасындағы теңіз лас болғандықтан шетелдіктер көбі жақын маңда орналасқан аралдарда күнге құздырынып суға шомылады. Ағыш президенті Дональд Трамп дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымына тиісті реформаларды қабылдау үшін 30 тәулік уақыт берді. Ол бұл талабын ұйымның басшысына жазған хатында жариялапты. Хат президенттің твиттерінде жарық көрді. Трамп егер тиісті талаптар орындалмаса, ағыш ұйымды қаржыландыруын тоқтатып, оның құрамынан шығатындығын мәлімдеді. Ертеректе Вашингтон уақытша қаржы бөлуді тоқтатқан еді. Трамп хатында дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының жалғыз жолы Қытайдан тәуелсіздігін көрсету. Менің әкімшілігім сіздермен ұйымға қандай реформа ұйымдастыру керектігін талқылай бастады. Алайда жылдам шешім қабылдау керек, біздер уақытты жоғалта алмаймыз деп жазған. Ертеректе Дональд Трамп ұйым Қытайда жиі қолданып, дұрыс емес ұсыныстарды беріп келді деп айтқан еді. Ақыш оларға жылына 450 миллион доллар ақша төлейді. Қытай болса жылына 38 миллион қаражат аударады. Бірақ дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Қытайдың қол шоқпарын айналды. Жұмсақ айтатын болса, олар Қытаймен санасады. Дональд Трамп дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ақшқа кіруге тыйым салған шарасын шектен тыс қабылдаған шара деген уәжін сынға алып отыр. Алайда кейін сарапшылар шекараны жабу миллиондаған америкалықтың өмірін сақтап қалды деген пікірін білдірген еді. ақштың денсаулық сақтау министрі мен әлеуметтік сақтау қызметінің басшысы президенттің қабылдаған шешімдерімен келіседі. Олар дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы вирус туралы тиісті ақпаратты уақытылы хабарламады. Олар тек қытайлық биліктің берген ақпарына сүйенді деп айыптап отыр. Бұл ұйым әлемге қажетті ақпаратты ала алмады. Бұл қателік миллиондаған адамның өмірімен қош айтысуын алып келді. Бірақ денсаулық сақтау ұйымының басшысы жақында ұйым вирусқа байланысты тәуелсіз тергеуін бастайтындығын хабарлады. Оның сөзінше Қытай бұл қадамды қолдаған. Ертеректе Қытай Халық Республикасының басшысы вирустың қайдан шыққандығы мен оның таралуын зерттеуге үзілді-кесілді қарсы болғанды. Тергеу жұмыстарын ұйымдастыру туралы ұсынысты Еуроодақ ұсынды. Оны дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымына мүше елдердің басым көпшілігі қолдап отыр. Бірақ құжатта Қытай туралы айтылмапты. Ресейдің 20 шақты өңірінде коронавирусты жұқтырған науқастар мен жұмыстанған медицина қызметкерлері қосымша үстемақыны ала алмай отырғандықтарын мәлімдеді. Ертеректе елдің президенті сәуірдегі Бұқараға жариялаған жолдауында қосымша үстемақыны төлеу керек туралы шешім қабылдағандығын айтқан еді. Ангарск жедел жәрдем қызметкерлері қаржылық қолдаудан қалған жандардың бірі. Олар президентке бейне жолдау жариялады. Ангара қаласында жедел жәрдем қызметінің бірде-бір қызметкері бұрын айтылған жалақыға 50 мың рубль болатын қаражатты. Кіші медицина қызметкерлері 25 мың, 25 мың рубль жүргізушілерге арналған үстемақыны алған жоқ. Ангарск қаласында жедел жәрдем көлігінің жүргізушілері қорғаныш киімінсіз науқастарға баруға мәжбүр болыпты. Науқас індетті жұқтырғаны анықталып, қазір жүргізуші оқшауланған. Алайда ол ешқандай үстемақы алмапты.
специализированных бригад по коронавирусу. Біздерде арнай коронавирус инфекциясымен жұмыс жасайтын бригада жоқ. Біздер кезек бойынша шақыртуларға барамыз. Біздің киімдерді қабылдайтын арнай шлюз да жоқ. Біздер 24 сағат бойы жұмыс жасап, індетті жұқтырмаймыз деп айту шындыққа жанаспайды. 24 часа в сутки и сказать, что мы не имеем какой-то вероятности заражения, это, нечестно, скажем так. Бейне жолдауды Краснодар өңірінің Армавир ауруханасының дәрігерлері де жазып жіберді. Олардың сөзінше медицина қызметкерлері ешқандай үстемақы алмаған. Прокуратура қызметкерлері шағымдарға байланысты тергеу жұмыстарын бастапты. Оқулықтар 85 өңірдің 12-сінде табылған. Ресейде ресми түрде COVID-19 кеселін 290 мың адам жұқтырған. Кеселдің кесірінен 2722 адам қайтыс болып, 70 мыңы сырқатынан сауығыпты. Жапонияның экономикасы 4,5 жылда алғаш рет рецессияны бастан кешіруде. 18 мамырдағы жалпы ішкі өнімнің көрсеткіштері арқылы осындай тұжырымға келіпті. Аталмыш ел 2-ші дүниежүзілік соғыстағы экономикалық тоқырауға байланысты курс алған. Бұл экономикада, бұл эпидемияға байланысты болып отырған ғаламдық тоқыраудың кесірінен болып отыр. Жапондық экономика әлемдегі көлемі бойынша 3-ші ел қаңтар мен наурыз айында. Олардың экономикасы 3,4%-ға кеміген 2-ші квартал бойына экономиканың құлдырап жатқанын көруге болады. Жапондықтар болса, тоқыраудың зардабын тартуда. Өткен жылы қазанда сауданың салығын көтерді, кейін эпидемия орнады. Наурызда елдегі жұмыссыздық деңгейі биылғы жылдағы ең үлкен көрсеткішке ие болды. Жұмыс орындары 3 жылғы минимумға дейін құлдырады. Болжам бойынша сәуір мен маусым аралығында жапондық экономиканың жағдайы тағы да нашарламақ. Сарапшылар 22%-ға дейін болжамдар құлдырайды дейді. Елдің аумағында төтенше жағдай сәуір айында басталды. Енді көптеген өңірлерде карантин шаралары алынып тасталды, бірақ Токиосында алып шақырларда әлі күнге дейін шектеулер сақталып отыр. Жапонияның үкіметі 3 триллион доллар болатын қолдау пакетін ұйымдастыратындығын хабарлады. Бразилияның ауруханалары коронавирус індетін жұқтырған науқастарға толы. Латын Америкасының елі індетті жұқтырған елдердің ішінде 4-ші орынға табан тіреді. Олар Италия мен Ұлыбританияны басып озды. Кеселді 255 мың адам жұқтырған науқастар тек АққШ, Ресей мен Испанияда көп. Мұндай шаралар эпидемиямен күресте тым жұмсақ шараларды қабылдап жатыр деп сынғалған президент Жаир Болсонаруға деген қысымды көбейтпек. Президенттің бразилиялық штаттардың губернаторы қабылдаған шараларға көңіл толмай отыр. Губернаторлар әлеуметтік ара қашықтыққа байланысты мектеп пен дүкен мейрамханаларда жабуға қатысты шешім қабылдаған еді. Сан-Паулудың мэрі қаланың ауруханалары бар мүмкіндіктері бойынша жұмыс жасап жатқандығын айтады. Кеше аурухананың керуеттері 76%-ға жансақтау бөлімі 91%-ға дейін толды. Штаттың губернаторы карантин жариялау қажет деп санайды. Біздер осы экономикалық тоқыраудан шығуымыз керек, бұл үшін коронавирусты жеңуіміз қажет. Экономиканың жауы карантин емес, пандемия болып отыр. Біздер пандемияны жеңіп, ұлттық және Сан-Паулудың экономикасын құтқарып қалуымыз қажет. Рио-де-Жанейро штаты Бразилиядағы коронавирустан қатты зардап шеккен аймақтың бірі. Оның атақты Маракана стадионы COVID-19 кеселінен емдейтін уақытша ауруханаға жабдықталыпты. Бразилиядағы жағдай қиын, еліміз коронавирусқа тойтарыс бере алмай келеді. Шектеу шараларын бұрын қабылдау қажет еді. Болсонарудың танымалдылығы пандемияға қарсы қабылданған шараларының кесірінен төмендеп кетті, бірақ президент карантин шаралары пандемияға қарағанда елдің экономикасын тоқырауға ұшыратады деп есептейді. Аргентинаның жаратылыстану ғылымдарының мұражайының палеонтологтары жуырда өздерінің олжаларымен бөлісті. Олар жасы 70 миллион жыл болатын мегараптордың қалдықтарын тапқан. Бұл динозаврлардың толықтай жойылып кеткенге дейінгі өмір сүрген жыртқыш кесірткелердің бірі.
Біздің 65-70 миллион жыл тарихы бар қалдықтарды тауып жолымыз болды. Олар алуан түрлі. Олардың ішінде динозаврлардың мегараптерлар тобына жататын жыртқыш түрлері де бар. Оның қаңқасының ұзындығы 10 метр болатын қаңқасының бөлігі сақталған. Табылған қалдықтар Санта-Крус атты оңтүстік провинцияда осы жылдың наурыз айының ортасында табылды. Барлық қалдықтарды зерттегеле ғалымдар олардың динозаврлар дәуірінің соңғы кезеңінде өмір сүрген жануарлар екендігін айтты. Тиранозаврлар мен гигантозаврларға қарағанда табылған жыртқыш кішігірек болған. Оның ұзын құйрығы болды. Соның көмегімен ол тепе-теңдік сақтады. Сонымен қатар оның бұлшық еті үлкен аяқтар болған. Олардың көмегімен ол үлкен қадамдар жасады. Оның мойны ұзын болды, бас сүйегі кішкентай болды. Сонымен қатар, оның тістері де тиранозаврлар мен гигантозаврларға қарағанда кішірек болды. Солардың көмегімен ол табылған олжасының терісін тістей алатын. Сонымен қатар табылған мегараптерлардың алдыңғы қолдарының тырнақтары 40 сантиметр ұзындығы болған. Брюссельдегі атақты мини-Еуропа саябағы қайтадан қонақтарды қабылдауда. Алайда мұнда әзірше тек белгиялықтар келуде. Билеттерді онлайн брондауға тура келеді. Мен теледидардан мини-Еуропа саябағының ашылып жатқанын көріп, ғаламтордан билеттерге тапсырыс бердім. Осында болғанымызға өте қуаныштымыз. Оның үстіне бүгін ауа райы да керемет. Саябақта жаңа кейіпкерлер пайда болды. Биг Беннің жанында кішігірім Борис Джонсон болды. Ол Еуроодақтан Ұлыбританияны шығарып жатқан кейіпінде бейнеленген. Сонымен қатар біздер коронавирус мәселесін де қозғағымыз келді. Сондықтан әлеуметтік алшақтықты бейнелейтін кейіпкерлерді белгіледік. Бельгияда 1,5 метр ол 3 жәшік сыра, ал Голландияда велосипед тандем. Алдыңғы және артқы отырғыштардың арасы 1,5 метрді құрайды. Мини-Еуропа саябағы осымен 30 жыл бойы қызмет етіп келеді. Өткен жылы оған 500,000 адам келген. Биылғы жылы аталмыш көрсеткіштен 3 есе аз қонақ күтілуде. Үндістанға алып циклон жақындауда. Ол елдің шығыс жағалауына келеді деп күтілуде. Порттарда операциялар тоқтатылып, кемелерге теңізге кіруге кеңес берілуде. Одиша және батыс Бенгалия штаттарының билігі мыңдаған тұрғындарды эвакуациялауда. Меніңше 37 команда жеткілікті. Сонымен қатар біздер жағымсыз сценарийлерге де дайындалдық. Тұрғын ауданында біздер дренажды жүйелерді тазарттық. Сонымен қатар кедей аудандарда тұратын адамдарға баспана дайындадық. Олар сонда келе алады. Сонымен қатар адамдарды әлеуметтік алшақтықты сақтай отырып бетпердемен қамтамасыз етуіміз керек. Сонымен қатар ауыз су, тіспасар мен ыстық тағаммен де қамтамасыз етеміз. Амфан циклоны Бенгаль шығанағында пайда болды және бірнеше сағаттан соң суперциклонға айналады деп күтілуде. Эвакуацияны барлығы күте алмады. Жоқ, бізді ешкім эвакуациялауға келген жоқ, сондықтан өзіміз бір амалын шығаруымызға тура келеді. Баратын жеріміз жоқ, мұнда балаларымыз, малымыз бар, оларды қайда алып барамыз, осында қалуымызға тура келеді. Үндістанның жағалау сызығының ұзындығы 7516 шақырымды құрайды. Ел әлемнің тропикалық циклонының 1/10 бөлігін өзіне қабылдайды. Оның көпшілігі Бенгаль шығанағындағы шығыс жағалауға келіп тиеді.